что особо иметь здесь уровня. По спортшину мне. Петрузия, Аял Лазарев, Чемоса, Олег Болтинның бұл жарыстағы жолы жайлы айтқан болатынбыз. Алла Аял Лазаревке келетін болсақ, алғаш қайналымды Дон Кван Кимнен басым түсті. 10-0 есебімен алғашқы кезеңді айқын басымдықпен жеңген болатын. Ал екінші айналымда Амир Хусейни Тахири есімді Иран палуанынан басым түскен болады. Финалға дейін 2 белдесу өткізді. Қырғыз елінің өкілі ал Болтин болса 3 белдесу өткізу үлгерді. Әрине, бүгінгі турнирдің нүктесін дәл осы Болтин қойып кетеді деп үміттенеміз әрине. Дәл осы жігіттен алтын күтеміз. Жақсы, әзірше асығар емес. Жалпы Болтиннің қалай күрескенін ескеретін болсақ, бұл турнир барысында асықпай бастайды белдесулер. Және өткен Азия чемпионатында да дәл осы салмақта қазақстандық топ жарған ескеруіміз керек, сондықтан сонда бір эстафета жалғасын табады деп күтеміз. 2020 жылы Нью-Делиде өткен Азия чемпионатында Юсуп Батыр Мурзаев топ жарған болатын. Дәл осы бүгін қола медальға қол жеткізген Доджхант Худер Булгадан артықсында басым түсті. Аял Лазарев қазір ескерту алып отыр. Демек Болтин қазір бір ұпай алуға жақын қалды деген сөз. Дәл осылай бір ұпай берген сәтті асықпай күтіп жүріп алса болды. Болтин. Міне, бір желкеден ұстап, иықтан ұстап. Итерсі уақыт созып жүр, бір ұпай бар. Олег Болтинде бірақ бұл үлкен басымдық деуге келмейді әрине. Өте жақсы. Қырғыз спортшы әрине қазір дәл осы айырмашылықты, есеп айырмашылығын қысқартуға тырысады. Енді Болтинге сәл белсендірек күресе жақсы болар еді. Неге десеңіз қазір өзі де дәл осындай Лазарев сынды ескерту алып қалуы мүмкін. Иә, міне, айтып үлгерген жоқпын, қазір ауызша бір ескерту берілді отандасымызға. Бір ғана қателігін күтіп жүр қарсыласының. Екеуіне де осындай бір сипаттама беруге болатын шығар. Өте жақсы. Және соңғы секундтарда сондай бір өзгерістер бола қоймас. Алғашқы кезең 1-0 есебімен аяқталды. Қазір екінші кезеңде енді өте тартысты белдесуді күтеміз. Соңғы 3 минутта әрине барын салады. Болтинді әрине бір ұпай айырмашылығы сондай бір керемет жетістік емес екенін түсініп тұр. Қазір бір ғана қателік. Бұл бір ұпайдың түкке керек жоқ болып шығады. Босаң суға болмайды. Ал Лазарев қазір қалай бастайды екен белдесуді. Бұл жігіттен әрине бірінші нөмірлі күресетті деп күтеміз. Міне, көрдіңіздер ме, алғашқы сәттерден бастап өте жылдам қимылдай бастады. Сәл ғана жақын қалды қазір. Болтин қарсыласын итеріп жіберу керек. Боз кілемнің сыртына.
Жоқ. Лазарев шығып кетті. Астапын төмінде тебірме деген ескерту берілді бұл жерде. Қарсыласын басын ұстап. Тағы бір әдіс жасамақшы қазір. Лазарев. Екі қолын бір-біріне қосты. Түсінуімше. Және ал тәуекел деп көреді ме? Әй жарайсың. Қырғыз спортшысы қазір екі ұпай еншіледі. Алда әлі екі минут бар. Партерде тым болмағанда қорғанып шығу керек Олег Болтинге. Иә. Басымдылықты. Ұзақ қастап. Қала алмады Болтин. Әй жарайсың. Есесін қайтарды. Есеп теңесті. Бірде бір. Міне керек кезде осылай жиналып күресе алады Болтин. Бірақ... Қой бір белсенде, неге, басынан бастап неге солай күрес басқа. Қазір соңғы сәрекет, әрине, техникалық сәрекет. Болтиннің тарапынан болғаннан кейін басымдылық бар. Лазарев қазір сәлғаны жақын қалды Болтинді шығарып жүргі, иә. Бір-бірін екері осылай. Опа, ермашылығын. Қысқартумен болды дағы жүктер. Болтинде сондай жауап қайтарады мекен. Міне көріңіздер ме, байланып алып, қолдарын қысып алып, Болтинге итеруге мүмкіншілік берер емес. Болтинді аяқтан ұстап, итеріп, аяққа кіріп, жақсы күресетін білеміз. Сондай мүмкіншілікке жол бермей отыр. Бір минуттай уақыт қалды. Міне. Өте жақсы. Бұл жерде жаттықтырушыларда біраз қобалжып уайымдай бастады. Ұпай керек. Бір ұпай алса, Олег Болтин жеңіске жетеді. Қап! Әттегенай. Міне қарсыласының арқасына шығу керек бұл жерде. Екі ұпай алуға мүмкіншілік бар. Ішіне қарай жатқызды. Ай жарайсың. Сәл жетпей қалды қазір қарсыласын аударуға. Жоқ. Болтин, ай кереме. Ұстау керек, ұстау керек. Туше болу әбден мүмкін бұл жерде қазір. Соңғы секундтарда. Ай кереме. Не деген белдесу. Алдап кетті бұл жерде қарсыласын Олег Болтин. Монгол палуанына қарсы да осындай соңғы секундтарда әдіс жасап кеткен болатын. Міне бұл жолы да психологиялық тұрғыдан не деген салқын қанды жігіт десеңіз. Соңына дейін еш сескенбей, саспай күтіп жүріп, соңғы 10 секундта қандай әдіс керек? Ай жарайсың. Я осылайша Азия чемпионатының қорытындысы Қазақстан үшін аса ауыр салмақта қатарының екінші Азия чемпионатында қазақстандық палуандар топ жарып отыр. Олег Болтин бүгінгі күннің қаһарманы шынымен де. Өте мықты қарсыластар. Өзбек палуаны болсын, моңғол палуаны болсын. Оңайшылықпен берілген жоқ. Санжит бар ұстанып қалды. Міне қазір Лазаревте керемет тойтарыс бере алды. Иә, Болтинді бұндай керемет жеңісімен құттықтаймыз. Қазір әрине бізге дәл осы кезең жалпы белдесудің сәттерін көрсететін болады. Жаңағы базарықтың оған екі
ұпайы екінші айналымда. Міне осыдан кейін жақсы қалды. Болкинг қараңдаршы. Ойын мен аяғы қысып Лазарев, да, чистый житель, сядь назад. Волкин Визнер. Азия чемпиона, казак Ельнер Жолбарса, тигр Казахстана, Олег Болтин. Gold medalist and Asian champion from Kazakhstan, Олег Болтин. Тек тұр қазақ елім, еліміздің мемлекеттік әнұраны. Dear ladies and gentlemen, please all rise for the national anthem of Kazakhstan. Congratulations.